5-ші шілдеден бастап күшейтілген карантин тәртібі 1 миллион 700 мың азаматтың жұмысына кер әсерін тегізді. Оның ішінде 1 миллион 300 мың адам шағын бизнеспен айналысады. Жұмыс берушілердің бірі қызметкерлерін жалақысыз еңбек демалысына жіберсе, енді бірі штат құрамын қысқартуға мәжбүр болған. Шығын тағы қандай салаларда байқалады? Бұл туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің сайдарында толығырақ айтып беруге тырысады. Мирлан, тізгін өзіңізде. Арма қадырлы телекөрермен, армысыз марал. Жалақысыз еңбек демалысына жіберілгендердің барлығы дерлік ойын-сауық, демалыс, туризм саласы мен қоғамдық тамақтану орындарында қызмет етеді. Сонымен қатар, сақтандыру компанияларының табыс көлемі мен шекі және пастерленген сүт бағасына да тоқталамыз, толығырақ сәлден соң. Сонымен жұмыс берушілердің едәуір бөлігі штат құрамының 14,5%-ын қысқартуға мәжбүр болған. Әсіресе Шымкент, Түркістан, Маңғыстау облыстары мен Алматыда бұл көрсеткіш жоғары. Сондай-ақ қызметкерлердің шамамен 20%-ы жалақысыз еңбек демалысына шығарылды. Мұндай жағдай Алматы, Түркістан, Қостанай және Шығыс Қазақстан облыстарында жиі тіркелген. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұсынған ақпаратқа сай, карантин кесірінен азық-түлік емес дүкендер, базардағы бутиктер, сауда және ойын-сауық орталықтары, кинотеатрлары, мейрамханалар мен ивент агенттіктер шығынға батып отыр. Жоғарыда аталған сауда орындары мен шағын және орта бизнес субъектілеріне салынған шектеулер наурыз айынан бері жалғасып келе жатқандықтан ең көп материалдық шығын соларда, дейді сарапшылар. Елімізде өмірді, денсаулықты жылжымайтын мүлік пен көлікті сақтандыру компанияларының табыс көлемі бірден 80%-ке өсіп, жарты жылда 65 миллиард теңгеден асты. Бұл туралы Ranking.kz порталында жазылған. Сақтандыру компанияларының корпоративтік табыс салығын төлегенге дейінгі жалпы кіріс көлемі жыл басынан 70 миллиард 700 миллион теңгеге жетті. Бұл былтырғы кезең көрсеткішімен шамамен 68%-ке көп. Сол уақыт аралығында корпоративтік табыс салығының көлемі 5 миллиард 400 миллион теңге. Өткен жылғы көрсеткіштен шамамен 8%-ке аз. Осыған байланысты компаниялардың корпоративтік табыс салығын төлегеннен кейінгі таза пайда көлемі бірден 80%-ке артып, 65 миллиард 300 миллион теңгені құрады. Осылайша қаңтар мен маусым айлары аралығындағы жалпы табыс көлемі 265 миллиард 500 миллион теңгеге тең. Жылдық өсім деңгей 20%, ал компаниялардың шығын көлемі небәрі 7,16%-ке немесе 185 миллиард 800 миллион теңгеге дейін өскен. Елде шекі сүт литрі 12,5%-ке, ал пастерленген түрі 8,16%-ке қымбаттады. Жалпы сүт және сүт өнімдерінің өндіріс көлемі бір жылда 6%-ке өскен. Мәселен, жыл басынан 288 500 тонна сүт пен кілегей өндіріліпті. Бұл былтырғы көрсеткіштен 5,17%-ке көп, деп жазады Energy Prom порталы. Мәселен, пастерленген сүт литрі Алматыда шамамен 280 теңге, Ақтөбеде 246 теңге, Қарағандыда 270, Көкшетауда 250, Петропавлда 245, Семейде 215, Талдықорғанда 200 және Шымкентте шамамен 250 теңгеге сатылады. 5 ай қорытындысы бойынша елде сүт пен қаймақ өндіретін өңірлердің қатарында солтүстік Қазақстан облысы көш бастап тұр. 31% үлес, немесе 71 800 тонна. Екінші орында Алматы облысы, үлестің 17,12% тиесілі, шамамен 40 000 тонна. Үшті қатарында Ақмола облысы бар, 33 400 тонна, немесе 14,5% үлес. Отандық компаниялар ішкі сұранысты 96,12%-ке қамтамасыз етіп, сыртқы нарыққа көшті. Бұл ретте экспорт үлесі 5,13%-ке жетіп, 12 700 тоннаны құрады. Ал нарықтағы бағайдарында шекі сүттің орта бағасына тоқталамыз. Елдегі орта баға литрі үшін 225 теңге, ал ел бойынша ең жоғары баға Ақтөбе мен Атырауда. Онда шекі сүт литрі 300 теңгеден басталады. Сонымен Қостанайда шекі сүт литрі 165 теңге. Павлодарда 20 теңгеге арзанырақ. Қарағанды қаласында 230 теңге. Еліміздің шығысы Өскемен қаласында 215 теңге. Алматыда 260 теңге.
Жамбыл облысының орталығы Таразда 175 теңге. Түркістанда 5 теңгеге арзанырақ. Көрші Қызылорда қаласында 200 теңге. Батыс Қазақстан облысы Оралда 50 теңгеге қымбатырақ. Атырау мен Ақтөбеде 300 теңге. Және бас шаһарда да сүт литрі 300 теңгеден басталады. Қазақстандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 418 теңге 35 тиын, шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 420 теңгеге сатып алуға болады. Еуро құны 495 теңге 2 тиын болса, ресей рублі 5 теңге 71 тиын. Марал, мендегі ақпараттар рет осындай, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мирлан, хабарымызды жалғастырамыз.